Нөмірі 6-шы дәріс. Тақырыбы: ЕМ-нің функционалдық түйіндері. Жоспары: 1-ші ЕМ логикалық жады элементтері. 2-ші комбинациялық типті ЕМ функционалды түйіндері. 3-ші тізбекті типті ЕМ функционалды түйіндері. ЕМ логикалық жады элементтері. Қарапайым логикалық элементтер элементарлық логикалық функциямен енгізілетін сигналдарды түрлендіреді. Кезегінде алынған сигналдар келесі деңгейдегі сигналдарды құруы мүмкін және тағы сол сияқты қайталана береді. Талап ететін логикалық тәуелділікке сәйкес күрделі түрлендірулер көп деңгейлі сұлбаны құруға келтіреді. Мұндай сұлбаның әрқайсысы қарапайым логикалық сұлбаның өз композициясын білдіреді. Сақтау элементі деп екілік цифрларды қабылдайтын және сақтайтын элементтерді айтамыз. Жады элементтері кейбір мөлшерлердің бастапқы мәндерін, есептеудің өңдеудегі аралық мәндерін және қорытынды нәтижесін сақтауға және жадыда тұтынуға мүмкіндік жасайды. Тек қана сақтау элементтері ЕМ сұлбасында олардың дамуын есепке ала отырып, ақпаратты өңдеуге мүмкіндік жасайды. Комбинациялық типті ЕМ функционалды түйіндері. Кодтардың комбинациялық түрленгіштері: кірістегі M элементі параллелді кодты шығыстағы N элементі параллелді кодқа айналдыру үшін қолданылады. Кіріс және шығыс сигналдарының арасындағы байланыс аналитикалық өрнектер немесе ақиқаттық кесте арқылы беріледі. Шифратор CD символымен белгіленеді, ағылшынша кодер сөзінен алынған. Кірістерінің біреуіндегі бірлік сигналды N разрядты екілік кодқа түрлендіреді. Сонымен шифратор дешифраторға кері функцияны жүзеге асыратын комбинациялық құрылғы. Дешифратор DC символымен белгіленеді, ағылшынша декодер сөзінен алынған. Деп, кірістегі санның параллел екілік кодын шығыстарының тек қана біреуіндегі сигналға түрлендіруге арналған комбинациялық құрылғы айтылады. Дешифратор басқару құрылғыларында газоразрядты индикаторлы цифрлық индикация жүйелерінде тағы сол сияқты кеңінен қолданылады. Мультиплексор M ақпаратты N басқарушы кірістері бар және бір шығысты комбинациялық құрылғы. Ол бірнеше кіріс сигналдардың біреуін кезекпен бір шығысқа береді. Мультиплексті кірістер саны мультиплексор каналының саны деп, ал шығыстар саны мультиплексор разрядының саны деп аталады. Демультиплексор мәліметтердің бір кіріс каналынан бірнеше қабылдау каналының біреуіне береді. Цифрлық компаратор 2N разрядты A және B екілік сандарын салыстыруға және шығыстарға осы салыстырудың нәтижесі туралы мәлімет беруге арналған. Бұл есепті шешу үшін алдымен A және B сандарының әрбір разряды салыстырылады. Суматорлар. Суматор деп 2-1 разрядты немесе көп разрядты сандарға арифметикалық қосу операциясын жүзеге асыратын логикалық құрылғыны айтамыз. Жартылай суматор мен 1 разрядты суматор 2-1 разрядты сандарының қосынысын жүзеге асыратын құрылғылар. 1 разрядты суматордың жартылай суматордан ерекшелігі кіші разрядтан тасымалдау сигналы қосылады. Бұдан егер тасымалдау сигналы болмаса, жоғары разрядқа тасымалдау екі сан бірдей бірге тең болғанда орындалады. Кіші разрядтан тасымалдау болатын болса, онда жоғары разрядқа тасымалдау әрқашанда орындалады. Тек екі қосынды да нөлге тең болған жағдайда ғана тасымалдау орындалмайды. Жартылай суматор А және Б бір разрядты екілік сандарын қосу келесі ақиқат кестесіне сәйкес орындалады. Ол мына жерде келтірілген. Бұдан біз S қосындысы және C тасымал үшін мына өрнекті аламыз. Ол мына жерде келтірілген. Пирс базисінде қосынды және тасымалдау үшін логикалық схемаларды жүзеге асырайық. Ол үшін өрнектерді немесе емес элементтерінде жүзеге асыруға қолайлы түріне келтіреміз. Ол мына жерде келтірілген.
алынған формулалар негізінде жартылай сумматор синтезделуі мүмкін. Тізбекті тасымалдау және параллелді тасымалдау сумматорлары. Екі көп разрядты сандарға арифметикалық қосу операциясын жүзеге асыратын логикалық құрылғылар. Тізбекті тасымалдау сумматорлары кішісінен басқа әрқайсысы үш кіріс сигналын, екі қосылғыш және кіші разрядтан тасымалдау сигналын қабылдайтын толық бір разрядты сумматорлар базасында құрылады. Кіші разрядты жартылай сумматорды қолдануға болады. Көп разрядты сандарды қосу уақытын азайту үшін параллелді тасымалдау сумматорлары қолданылады. Мұнда тасымалдың барлық сигналдары кіріс айнымалылардың мәндері бойынша есептеледі. Тізбекті типті ем функционалды түйіндері. Триггер деп информацияны жазып қоюға және сақтауға арналған екі орнықты тепе-теңдік жағдайларда бола алатын тізбектес әрекетті статистикалық есте сақтау элементін айтамыз. Ереже бойынша триггердің екі кірісі бар, тура және инверсті. Кірістер саны орындалатын функцияларға байланысты болады. Кіріс сигналдарының комбинациясына байланысты R, S, D, G, K, T триггерлерге бөлінеді. Ақпаратты жазу әдісі бойынша триггерлер асинхронды және синхронды болып бөлінеді. Асинхронды триггерлерде ақпарат кіріс сигналдарының өзгерісіне байланысты кез келген уақытта өзгеруі мүмкін. Синхронды триггерлерде шығысындағы ақпарат қосымша сигналдармен берілетін белгілі бір уақытта өзгеруі мүмкін. Асинхронды RS триггер бұл ең қарапайым триггер. Оның негізінде барлық басқа триггерлер құрылады. Оның 2 S R кірісі және 2 Q Q инверсті симметриялық шығысы бар. Триггердің S кірісі орнату кірісі, ал R кірісі 0 қалпына түсіру кірісі деп аталады. Q шығысы шартты түрде тура, ал Q инверсті шығысы инверсті деп аталады. Синхронды RS триггер. C синхронды сигналы үшін қосымша кірісі болады. 2 сатылы RS триггер. Жоғарыда қарастырылған RS триггерлер схемалары бір сатылы болып табылады. S және R сигналдар әрекетімен бір сатылы триггердің ауыстырылып қосылуы Q және Q инверсті сигналдар мәнінің өзгерісіне алып келеді. Ал олардың өзгерісі S немесе R сигналдарын сол T уақыт тактисінде өзгерісіне алып келеді. Бұл жағдай триггердің жалған орындалуына әкеледі. D триггер. Оны сонымен қатар ағылшынша delay, кідіріс, ақпараттық триггер немесе кідіріс триггері деп атайды. D триггер тек қана синхронды болып келеді. GK триггерлер. Триггерлер арасында кең функционалды мүмкіндіктері бар. GK триггерлер ерекше орын алады. GK триггерінің күйлерін қамтитын жеңілдетілген ауыстырып қосу кестесі 4 жолдан тұрады. T триггерлер. T триггер немесе есептеу триггері деп аталатын триггерде есептеу импульсы берілетін бір басқару C кірісі бар. 0 және 1-ді еріксіз орнату қосымша кірістері қарастырылмайды. Регистрлер. Ол көп разрядты сандарды сақтау негізгі функциясы болып табылатын цифрлық құрылғылардың кең тараған түйіні. Сонымен қатар олар сақталған сандарды оңға және солға жылжыта алады. Оларды параллелді түрінен тізбекті түріне және керісінше өзгерте алады. Регистрлер синхронды бір сатылы және екі сатылы RS, D және GK триггерлер базасында құрылады. Регистрлер классификациясы. Ақпаратты қабылдау және тарату әдістері бойынша регистрлер параллелді қабылдау және тарату, тізбекті қабылдау және тарату, тізбекті қабылдау және параллелді тарату, параллелді қабылдау және тізбекті тарату, әртүрлі қабылдау және тарату әдістері бойынша әмбебап болып бөлінеді. Сақтау регистрлері. Ақпаратты параллелді қабылдау және тарату әдісті регистрлер ақпаратты сақтау үшін қолданылады және жады немесе сақтау регистрлері деп аталады. Жады регистріне жаңа ақпаратты жазу D0-ден DM кірістерінде, DM-ші кірістерінде
регистрінің си кірісіне белгілі бір деңгейде синхро импульс немесе оның фронтының түсуінде жаңа цифрлық комбинациясы орнатылғаннан соң жүзеге асырылады. Жады регистрлері D-триггерлер. Егер ақпарат регистр кірісіне бір фазалы сигналдар түрінде түсі, және RS-триггерлер. Егер ақпарат қос фазалы сигналдар түрінде түсі, негізінде жүзеге асырылуы мүмкін. Кейбір жағдайларда регистрлерінің шығыстарын 0 күйіне орнату кірісі болуы мүмкін. Бұл асинхрондық кіріс регистр триггерлерінің R кірісі деп аталады. Жылжыту регистрлері. Ақпаратты тізбекті қабылдау және тарату регистрлері жылжыту регистрлері деп аталады. Жылжыту регистрлері ақпаратты сақтау және түрлендіру функцияларын орындай алады. Жылжыту регистрлері цифрлық ақпаратты уақытша түрлендіруді орындау үшін кең қолданылады. Жылжыту регистрлері цифрлық түрде берілген сигналдық кідіріс элементтері ретінде пайдалануы мүмкін. Санағыштар түрлері. Есептеу триггерлер базасында электронды санағыш немесе қарапайым санағыш деп аталатын цифрлық құрылғыны құруға болады. Олар санағыш кірісіне мөлшері әдетте параллелді код түрінде берілетін электрлі импульстердің санын есептеуге мүмкіндік береді. Санағыштар екілік, екілік, ондық, грей кодында және тағы басқа болатын есептеу модулімен және есептеу тізбегінің типімен ерекшеленеді. Санағыштар және бөлгіштер асинхронды және синхронды деп бөлінеді. Синхронды санағыштарда барлық разрядты триггерлер импульстер көзінен келіп түсетін сол синхрон импульстермен параллелді синхронизацияланады. Асинхронды санағыштар тізбекті синхронизацияланады. Яғни тізбектегі әрбір келесі разрядты триггер алдыңғы разрядты триггердің шығыс импульсімен синхронизацияланады. Асинхронды санағыштарды кейде тізбектелген деп, ал синхронды санағыштарды параллелді деп атайды. Синхронды санағыштар өз кезегінде параллелді синхронды және тізбекті синхронды болып бөлінеді. Параллелді санағыштардың есептеу жылдамдығы асинхронды санағыштарға қарағанда жоғары болады. Санағыштар синхронизациялау әдісінен тәуелсіз тура санау қосындылау санағыштарына және кері санау азайтатын санағыштарға бөлінеді. Сонымен қатар интегралды орындауда санау бағытын басқару үшін арнайы кірісі бар реверсивті санағыштар шығарылады. Санағыштардың разрядты триггерлері және бөлгіштері ретінде екі сатылы D триггерлері, T және JK триггерлері қолданылады. Асинхронды екілік санағыш. Асинхронды екілік санағыш тізбекке байланысқан триггерлер D немесе JK жиынтығын құрайды. Олардың әрқайсысы санның екілік түрінде берілген битпен ассоциацияланады. Егер санағышта M триггер болса, онда санағыштың мүмкін болатын күйлері 2-нің M дәрежесіне тең. Екілік қосындылау санағышында есептеу тізбегі 0-ден басталып, 2-нің M дәрежесі минус 1 максималды санына дейін барады. Содан кейін қайтадан 0-ден өтіп қайталана береді. Екілік алу санағышында тізбектелген екілік сандар кері ретімен алынады. Және тізбектің қайталануында максималды мәні 0-ден кейін болады. Кері саналымды санағыштар, алу санағыштар. Азайтатын санағыштарының триггерлер жағдайын өзгерту шарттары қосындылау санағыштар шарттарымен бірдей. Олар тек қана триггерлер кірістерін тура шықстарын емес, инверсті мәндеріне сүйену керек. Сондықтан жоғарыда қарастырылған санағышты триггерлердің C кірістерін Q шығысынан Q инверсті шығысына ауыстырып, қосу арқылы азайтатын санағышына айналдыруға болады. Реверсивті санағыштар. Кейбір жағдайларда санағыш тура және кері есептеу бағытында жұмыс жасауы қажет болады. Мұндай санағыштар реверсивті деп аталады. Реверсивті санағыштар асинхронды және синхронды типті болады. Олар триггерлер арасындағы байланыс тізбектерінде логикалық коммутаторларды, мультиплексорларды қолдану жолымен құрылады. Параллелді санағыштар, синхронды санағыштар. Жоғарыда айтылғандай, параллелді санағыштар екі типті болады.
синхронды параллелді және синхронды тізбектелген. Қорытындылай келе, бұл дәрісте EM-нің логикалық жады элементтері, сондай-ақ EM-нің түйіндері туралы айтылды. Комбинациялық логикалық элементтер және тізбектік цифрлық құрылғыларға түсініктеме берілді. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.